Баламалы энергия көзі ретінде күн мен желге ғана қарап отыра алмаймыз. Ол да кез келген сәтте тапшы болып қалуы мүмкін. Сондықтан атом электростанциясын салу маңызды. Бұл атом энергиясы институты директорының орынбасары Ерболат Қоянбаевтың пікірі. Оның айтуынша, қазірдің өзінде елімізде электр тапшылығы сезіліп отыр. Ал атом электростанциясын салу тәуелсіз энергияға қол жеткізудің төте жолы дейді. Атом энергетикасына конкурентный ешқандай бір энергетиканың көзі жоқ. Ертең көмір болсын, газ болсын, ауаға көмірқышқыл газын шығарады ғой. Бәрібір көмір тек тіксіз қалады. Сондықтан көмір тексіз энергетикаға көшетін болсақ, онда базалық энергетика, атом энергетикасы болды. Оны дамытпағанға ертең энергетикасы қалып қоямыз.